Қазіргі уақытта оңай жолмен жұмаққа баруды аңсайтындар көбейіп кетті. Шын мәнісінде қыз баласы Алланың алдында жүзі жарық болу үшін не істеу керек? Қыз баланың жихаты үйінде. Өзінің ата-ана, егер тұрмыс құрмаған болса ата-анасының үйінде, тұрмыс құрған болса өзінің Алланың алдында ақ некесі қиылған күйеуінің үйінде соң қызмет етсе, соның жағдайын жасаса, бала-шағасына дұрыс тәрбие берсе, ең үлкен жихаты әйел баласының сол. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисінде не дейді? Қыз бала өзінің күйеуіне бағынатын болса, бес уақыт намазын оқитын болса, қыз бала Аллаға иман келтіретін болса, күйеуіне бағынатын болса, бес уақыт намазын оқитын болса, жимақтың қалаған есігінен кіреді дейді. Мұны бұл жерде әйел кісіге жихатқа шықсын, немесе көлденең көк аттының астына барып өзінің тәнін ұсынсын деген талап жоқ бұл жерде. Шейіт болу деген нәрсе бар. Қазір де бар, мысалы. Алла жолында жан тапсыру деген бұл тек қана жаңағы соғысқа барып, сол жерде жаңағы жаныңды тапсырсаң бірден жұмаққа кіресің деген сөз емес ол. Онда миллиардтаған мұсылмандар барып, қолына қару алып барып, өлі салсақ осы жерде өзіміз бірден жанымыз жұмаққа барады екен деген түсінік шығады. Ол дұрыс емес. Шейіт деген ол басқа мәселе. Яғни кез келген адамның жаңағы тағдырына, кез келген адамның мағдайына бұйыра бермейтін нәрсе ол. Ал және оның шарттары бар өзіндік. Айдаладағы бір адамның барып, мен шейіт болам деп өлсең, ол шейіт емес, күнәһар өліммен, надандық өліммен өлесің. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям не дейді? Өзінің жаңағы қауымынан бөлініп барып өлетін болса бір адам, сол надандық жахилия дәуіріндегі надандық өліммен өлген болады дейді. Міне сондай өлім болып қалмасын ол. Өзіңнің еліңнен бөлініп, өзіңнің жұртыңнан барып, айдалағы бір жаққа барып, лағып, сол жаққа барып соғыс жасайым, шейіт болам, Алланың жолында қайтыс болам деген адасқан арманға біз бармауымыз керек. Ол адамды жұмаққа жетелемейді. Жұмаққа өзіңнің үйіңде отырып, өзіңнің еліңде отырып барасың. Осы нәрселерді біздің қарагөз қарындастарымыз дұрыс түсінуі керек.